жарыстан Қазақстан командасының мүшесі Нұрбек Оралбай Париж олимпиадасының жартылай финалына шықты. Енді оның еншісінде кем дегенде қола медаль бар. 80 келіге дейін салмақта сынға түскен Нұрбек ширек финалда әзербайжандық Мурат Алакбердиевпен кездескен болатын. Нәтижесінде Нұрбек Оралбай қарсыласынан айласын асырып, қазақ боксшыларынан бірінші болып жартылай финалға шықты. Айта кетсек, Нұрбек Оралбай осыған дейін австралиялық Каллум Петерсті жарыс жолынан тайдырып, ширек финалға өткен еді. Естеріңізге сала кетейік, кеше ширек финалда 92 келіге дейінгі салмақта Нұрбектің негізі Айбек Оралбай әзербайжан боксшысы Лорен Берта Альфонсо Домингестен ұтылып, олимпиада ойындарын аяқтады. Ал қазақстандықтар үлкен үміт күткен Сәкен Бейбосыны Париж олимпиадасының ширек финалында жеңіліп қалды. 51 келіде бақ сынайтын боксшы өзбекстанды Хасанбай Досматовқа жол берді. Қорытынды есеп 2-3 Досматовтың пайдасына шешілді. Ол Бейбосыныптың ежелгі қарсыласы, екеуі былтыр Азия ойындарының екінші айналымында бокстасып, Досматов жеңіске жеткен еді. Айта кетейік, Хасанбай Рио олимпиадасының чемпионы, ал Бейбосынып Токио олимпиадасының қола жүлдегері. Тағы бір қазақстандық боксшы Карина Ибрагимова да ширек финалға шыға алмады. Париж олимпиадасының 1-8 кезеңінде ол пуэрто-рикалық Эшлиан Лосада Мотомен кездескен болатын. Өкінішке қарай төрешілер жеңісті қарсыласқа беріп, қазақстандық боксшы жарысты жүлдесіз аяқтады. Ал Қазақстан әйелдер командасының тағы бір мүшесі Назым Қызайбай ширек финалға шықты. 50 келі салмақта жұдырықтасатын жерлесіміз екінші жекпе-жегінде бразилиялық Каролин де Алмейданы айқын басымдықпен жеңді. Қызайбай бірінші раундты 5-0 есебімен аяқтады. Екінші кезеңде де қарсыласына дес бермеді. Шешуші раундта да Назым қарсыласынан 4-1 есебімен басым түсті. Нәтижесінде төрешілер бірауыздан жерлесімізді жеңімпаз деп таныды. Енді басты инициатива бермей, бірінші раундтан бастап сүйе керек деді. Енді бәрі ойдағыдай өтті. Әлі де бұдан да жақсы өнер көрсету керек деп ойлаймын. Олимпиадада барлық қарсыластар бірдей болады. Кім көбінесе психологиясы дайын болса, сол жерде өйткені көптеген чемпиондар көріп отырсыздар өздеріңіз. Сондай әр жекпе-жекке барынша қолымнан келгенін аянбай жеңіс үшін бәрін беремін. Ал 78 келеден жоғары салмақта татамиге шыққан қазақстандық дзюдошы Камила Берліқаш олимпиададағы алғашқы жекпе-жегінде жеңіліп қалды. Оның алғашқы қарсыласы Моңғолия спортшысы Адия Сурен Амар Сайхан. Белдесуде Берліқашқа берілген үш ескерту қарсыласына жеңіс әкелді. Жүзуден Қазақстан командасының мүшесі Әділбек Мусин жартылай финалға ілігі алмады. Ол 100 метрге баттерфляй әдісімен жүзу жарысында мәреге 5-ші боп жетті. Бірақ жалпы іріктеу қорытындысымен 29-ші орынға табан тіреді. Ал жартылай финалға іріктеуде үздік нәтиже көрсеткен 16 спортшы өтті. Академиялық ескегесуден ұлттық құрама спортшысы Владислав Яковлев Е тобында өткен финалда мәреге бірінші болып жетті. Ол 6 минут 59 бүтін 143 секундта мәреге жетті. Нәтижесінде Париж олимпиадасында ол 25-ші орынға тұрақтады. Қазақстандық жеңіл атлеттерде үмітті ақтай алмады. Надежда Дубовицкая мен Елизавета Матвеева биіктікке секіруден іріктеу сынына қатысқан болатын. Алайда финалға жолдама алған 12 спортшының қатарына қосыла алмады. Дубовицкая 183 сантиметрге секірді, 188 сантиметрді бағындыра алмады. Ал Матвеева 188 сантиметрді бағындырғанымен 3 мүмкіндігінде де 192 сантиметрді еңсере алмады. Батуттағы гимнастикадан Қазақстан командасының мүшесі Данил Мұсабаев Париждегі олимпиада ойындарының финалына шыға алмады. Данил іріктеу кезеңінің бірінші айналымынан сәтті өтті. Ол өз бағдарламасы үшін төрешілерден 58 бүтін 1070 ұпай алды. Осы аралықта 8-ші орында тұрған. Екінші кезеңде ол 55 бүтін 1550 ұпай жинап, өзінің алғашқы нәтижесін жақсарта алмады. Ал бірінші кезеңде қазақстандық спортшыдан төмен тұрған атлеттер әлдеқайда жақсы нәтиже көрсетті. Нәтижесінде Мұсабаев финалдан сырт қалды. Айта кетейік, жарыстың финалдық кезеңіне 8 спортшы шығады. Сегіз
Семсерлесуден Казахстан командасы Париж олимпиадасын 6-шы орынмен аяқтады. 5-шы орынға таласта қазақстандықтар Италия құрамасына есе жіберді. Париж олимпиадасындағы командалық сынның ширек финалында қазақстандықтар Венгрияға жол берген болатын. Кейін 5-8-шы орынға таласу құқығын алып, алдымен Египетті жеңді. Алайда италиялықтардан ұтылып қалды. Айта кетейік, Қазақстан командасының намысын Эльмир Алимжанов, Руслан Құрбанов, Ерлік Сертай және Вадим Шарлаим қорғады.